Аллах Тағала Бақара сүресінің 183 аятында: «Я юхаллазина аману кутиба алейкумус-сияму кама кутиба аллазина мин qablikum лааллакум таттақун» деп айтады. Яғни, уа иман келтірген мұсылмандар, алдыңғы қауымдарға парыз етілгендей, сіздерге де ораза ұстау, Рамазан айында ораза ұстау парыз етілді дейді. Осы Құран аятыменен біздерге пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам үмметіне қасиетті Рамазанда ораза ұстау парыз болды екен. Және ардақты пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам бір хадисінде айтады: «Мән сома рамадан иманан вахтисабан ғуфира лаху ма тақаддама мин замбихи». Садақа Расулуллах. Кім дегеніміз қасиетті Рамазанда сауабын тек қана Алладан ғана үміт етіп, оразасын ұстап шықса, Аллах Тағала оның бұрын соңды күнәлерінің барлығын кешіреді дейді. Мінекей, құрметті бауырлар, осы қасиетті Рамазанға дайындықты қазірден бастауымыз керек. Осы қасиетті Рамазанға баршамызды Рамазанға жеткізіп, сол қасиетті Рамазанға лайықты түрде Алла өзі разы болатындай ораза ұстауымыз баршамызға нәсіп етсін.